Nauruz bulaktın közü aşılatın, mezgildin sənin asıratın, el birlikpen tatoluqqa basuratın, tonunun kubesi sögülötün, ırıstın adısı tögülötün, jer jarılıp, kök, jelin jarılıp, süt çıqatın, ağayın arka jarqa kengesetin, kün men tün tengesetin aytulu gün. Bul günü Talgardağı enbek degen baladan enkeygen kärige deyin mäz meyram, ауарайының қолайсыздығына қарамастан мерекенің шаттығына шомды. Облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев та мұнда арнайы атпасын бұрып, қалың қауымды әз Наурыз мерекесімен құттықтады. Талғар жұртының үстінің күніндегі мұңды көрген өзгеше мұң қосты. Облыс әкімі бастаған құрметті қонақтарға 500 жас домбырашы бір сәтте күй тартып, көңіл толқытар ерекше өнер көрсетті. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген қанатты сөз ұлттық мереке мазмұнымен осылай қауышып жатты. Осыдан кейін ұлттық дәстүрді ұлықтаған талғарлықтар облыс басшысына сәбидің тұсауын кестірді. Жыл басында алғашқы қадамын бастырды. Әрі Наурыз мерекесіне өңірдегі 10-нан аса этномәдени орталық арнайы дайындықпен келіп, мерекелік шашу шашты. Олар тірлігі бірдің тілеуі бір деп, әртүрлі ұлттық қолөнер бұйымдары мен асауқат түрлерін, сондай-ақ ән күйін жұрт назарына ұсынды. Ал жиналған қауымды Марат Елеусізұлы жыл басы әз Наурыз мерекесімен. Құрметті талғарлықтар, Алатау баурайындағы құт қонып қасиет дарағын Талғар ауданының облысымыздың өркендеуіне де алар орны ерекше. Жалпы әз Наурыз ынтымағымызды нығайтып, асқар асуларды бағындыруға жетелей берсін. Әр шаңыраққа қуаныш пен шаттық береке әкелсін. Егеменді еліміздің іргесі берік, мәртебесі биік, болашағы жарқын болсын. Наурыз мерекесі құтты болсын. Осылайша қыстан аман жылдан есен шыққан қауым құшақ қауыштырып, жүз көрісіп арқа жарқа болды. Бір-бірін ақ түйенің қарны жарылған ұлық күнмен құттықтасты. Әсіресе мұнда қошқар көтеру, қол күрес, палуан салу, асық ату, арқан тарту сынды ұлттық спорт түрлеріне жастар жағы білек сыбана кірісті. Ал бүгінгі ел шырайына сүйінген үлкендер жаратушыға мыңда бір шүкіршілік етіп, ағайынды ақ тілек, ақ батасын аяп қалмады. Наурыз күні мен ойлаймын, өзіміздің қазақ еліне, туған жерімізге, тек қана туған жердің топырағына құт береке әкелсе екен деп тілеймін. Одан кейін жалпы еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Әрбір қазақстандықтың әрбір атар таңында, әрбір отбасында тек қана құт береке, шаттық, бақыт болсын екен деп тілеймін. Наурызымыз құтты болсын. Еліміз халқымызға Алла Тағала тыныш берсін. Мыңген атымыз тұлпар болсын. Ұстаған туымыз биік болсын. Айтқан сөздер жатқан оқтай, жүрегіміз жанған оттай болсын. Аллаху акбар. Осыдан кейін облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев Еңбекші Қазақ ауданына да арнайы ат басын бұрып барды. Іргелі ауданның ел жұртын жыл басымен құттықтап жылы лебізін арнады. Ал аудан өнерпаздары бесігінде алтын адам бөлінген киелі өлкенің қадір қасиетін асырып, тарихи қойылым сахналапты. Сөйтіп батыр бабалар өр рухымен жас буынның жігерін жанып, ел ертеңін әйгілегендей болды. Уа жараңдар, жараңдар, әмірге құлақ салыңдар. Ұлы дала елінде, көк бөрінің жерінде, барша сақтың сарбазы ту астында жиылсын. Халқым тойлап шаттансын, мереке мейрам басталсын. Бұл күні қала орталығына қаз қатар тігілген шатырлар мен ақбоз үйлердің арасында ине шаншар орын болмады. Наурыз көжеден ауыз түйіп, мерекелік шараны тамашалаған жұрттың қарасы қалың. Аузымыз ораза деп бәрі үйде жатып алмай, ұлттық мерекенің мерейін асырып жүр. Наурыз бірлік пен татулықтың мерекесі деген қанатты сөз осындайдан шықса керек. Осы қазақша күрестен жарысына қатысып, бірінші орын алып отырмын. Жарыс өте керемет деңгейде өтті. Осы Наурызымыз құтты болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын, бәріне денсаулық аман болсын. Ауа райының қолайсыздығына қарамай, міне Наурызды үй ішіміз, бала шағамызбен тамашалауға келдік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бүгінгі Наурыз думанының шаттығына шомған Еңбекші Қазақ ауданының тұрғындары мынадай қолайсыз ауа райын елеп ескерген жоқ. Бір жағында концерттік бағдарламалар тамашаласа, енді бір жағында
спорттық жарыстарға белсене қатысты, атсалысты. Ең бастысы жыл басындағы басты тілек, яғни ұлыс оң болсын, ақ мол болсын деген, ел аман жұрт тыныш болсын деген ізгі тілектер айтылды. Илайым солай болғай. Айта кетсек, биыл Алматы облысында әз Наурыз мерекесі 25-ші Наурызға дейін тойланады. Аясында 700-дей іс-шара өтеді деп жоспарланып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Берік Ақтан, жетісу арнасы.